Жалғастырайық. Астана Моторспортс командасының директоры, әрі капитаны, автожабандоз Артур Ардавичус 2 миллиард тенгені жымқырды деген күдікке ілінді. Бұл қаражат оқу-жаттығу жиындары мен жарыстарды ұйымдастыруға және құрал-жабдықтары сатып алуға бөлінген. Қазір өзі шетелде жасырынып жүр. Бұл туралы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің екінші департаментінің басшысы Сергей Перов хабарлады. Айта кетейік, Астана Моторспортс командасы Астана президенттік клубының құрамына кіреді. Команда капитаны Артур Ардавичус 2012 жылы Дакарда қола жүлде иеленген. Как уже ранее было заявлено о том, что он объявлен международный розыск. Бұрын айтқанымызда оған халықаралық іздеу жарияланған. Біз бұған дейін, онымен оған дейін бір ай бойы байланысып отырған болатынбыз. Оны елге шақырдық, бірақ ол келуден үзілді-кесілді бас тартты. Қазір оның қайда екені белгісіз. Ал бізбен келісімге келіп, бірге ынтымақтастықта жұмыс істеймін деген сөзі шындыққа жанаспайды. Сондай-ақ Сергей Перов Астана ЛРТ-ға қатысты ақша жымқыру фактісі бойынша қылмыстық тергеу амалдарының аяқталғанын мәлімдеді. Шетелде жасырынып жүрген тұлғалар әлі де іздеуде. Ал Қазақстандағы күдіктілер іспен танысып жатыр деп хабарлады ол. Келтірілген шығын көлемі 5,5 миллиард теңгеден асады. Как и ранее я заявлял о том, что... Бұрын айтылғандай, бұл іске 10-нан астам адамның қатысы бар. Олардың қатарында әкімдік пен мердігер мекемелердің өкілдері бар. Қазір күдіктілер жасырынып жүрген елдерде Интерпол іздестіру шараларын жүргізіп жатыр. Әзірге іс бойынша күдікті ретінде танылған әкімдік пен компания қызметкерлері іс материалдарымен танысуда. Тергеу мүддесіне қатысты әзірге бұл жайындағы ақпаратты айта алмаймыз.